Бір, екі, үш. Сәлем менің YouTube каналымдағы достарым. Көптен бері влог түсірмегелі көп болды. Сіздерді мен өзімнің жаңа влогыменен қуантпақшымын. Айтатындай біз практикада жастар театрындамыз. Бүгін біз примерно 3-4 ай болды осы театрда жүргенімізге. Маған мән бермеңіздер. Примерно сағат таңғы 6-та ұйықтап, сағат 10-да оянған қыздың түрі. Себебі бүгін кешкі 4-те Буратино спектаклінің съемкасы болады. Диплом алды, көрсетілімнің съемкасы. Қазір біз сахнаны жасайын деп жатырмыз, яғни Алихан просто. Мыз деп қоясың. Просто декорацияларын қойып жатыр. Біз қазір даусымызды ашамыз. Қыздырынамыз, киінеміз, анау, сол. Осы соның бәрін сіздер алып көрсетіп жүруге тырысатын болам. Сам процесс. Потом күшті бір арасында бүгінгі влогым менің группаластарым академияға қалай түсті, қандай мақсатпен, қандай арманмен түсті деген сияқты арасында олардың нелерін жіберіп отырам. Давайте, пока-пока. Мадияр, сен Жүргенов өнер академиясіне қалай түстің? Соны айтшы. Ақша беріп. $1000. Білмеймін. Ол кездің курсымен $1,200,000 ба? Миллион берді қош. Өтірік айтады, академияда жемқорлық жоқ. Бар, Гүлханам. Мына влогқа етеді қыздар басыр. Мен рас айтамын, влогқа кетсе кетер. Мен ақша өтіліп. Бірақ біздің курсын ешқайсы, по-моему, ақша бермеді. Диплом аламай қау жүрмейді. Ақшамен түскем деп. Біреу айтты, Алюшкам айтты. Сен айттың, иә? Көп ақшамен түскен. Мен таныспен түскем. Ағасы директор ғой бұл. Жоқ, именно ол көмектескен жоқ, басқа біреу көмектесті. Жоқ, мен, например... Камерасын сүрт жандаң, Xiaomi'дің камерасы болып тұрғанда, Xiaomi'дің. iPhone 11 Pro. Камераны ал. Тұңғышбай Жаманқұловтың курсына тапсырдым. Сол күні, консультация болған күні кешке звондап айтты. $1,500,000 бересіз, балаңыз грантта ғой, смело деді. И содан кейін барды, и, мен Әсет Иманғалимен дайындалдым ғой. Сөйтті сол кісі айтты, уайымдама деді. Мен ол кісіге 1 жыл ма, сен жаңаман, 1 жыл емес сендер айтам. 5 айма қатысымы сөйтіп айтты. 1 жыл 200,000 беріп, сол $1,500,000 шығарған. Уайымдама, Нұрғанат Жақыпбай деген кісі бар, Дерский, Муздрамаға тапсыратын болдым дейді. Ол кім анау дедім. И сонымен Әсет Иманғалимен екеуміз 10 күн дайындалдық. Сен дайындалған кезде күнде ақша беріп отырды. Күнде ужин мен төлеп отырдым. Сонда получается мен күнде примерно 7-8 мың төледім, 10 күн төледім. Мен сонда 80 мыңға түсіп тұрмын академияға. Мен Нұрғанат Жақыпбайға түскен кезде мен жылағам ше. Не деп? Мен Тұңғышбайға тапсырғым келді осында. Ойбай. Әлі жылап жүрмін. Короче, сол. Дальше жалғастырамыз. Влогымды жалғастыратын болсам, құрметті Армат Урасов мырза, сіз академияға қалай түстіңіз, сол жайында айтып берсеңіз. Академияға мен аяқпен істем жаяу. Жоқ, сіз айтыңыз, мысалы. Жоқ, папарацци не надо. Қойшы. Айтшы, былай дайындалдым, Орал қаласынанмын деп. Орал қаласынанмын мен. Академияға онлайн дайындалдым. Біраз адамдардан сабақ алып. Академияға түспес бұрын бәрі айтатын, академия ойбай, ақша, анау деп. Өзіне жоқ, Армат өзінде қолға ал деп. Өзім сөйтіп тапсырдым әйтеуір. Этюд жасадым, иттің жасадым. Өзіңіз дайындалдыңыз ба, или бір сабаққа алдыңыз ба? Кішігірім сабақтар алдым. Кішігірім, кіммен? Олсыз болмайды. Кім себепкер болды? Асхат Майымбетовтің шеберханасындағы Азат деген ағай бар. Ол жаңағы Асылхан Төлеповтердің
группаластары. Сол кісіге мың алғыс. Сол кісі осы муздрамаға бағыттаған сол кісі. Өкінбейсіз бе? Әрине өкінбеймін. Грантта оқып жатырсыз. Қанша стипендия аласыз? Повышенный стипендия аламын. Қазіргі таңда 48 000 теңге аламын. Еще 0,5 ставкасы бар деп. 0,5 ставкасы бар театрда. Театрда. Сол? Жарайды, болды, мен сахнаға шығуым керек. Иә. Давай, Артемон! Ой, сәлеметсіздер ме? Осылай, құрметті достар, біздің влогымыз дайын. Осы киініп алдық. Мен қазір өзімнің реквизиттерімді тексеріп қайтамын. Осындай якобы декорациямыз. Мен өзімнің влогымды жалғастыратын болса, Армат сенен сұрамаймын еше. Ей, балақай! Шымкент көшедегі шара-бара-бара, шеттет бізді, шеттет, как будто шеттелдей. Шлемін әсемін әтамын әглет, білемін әбілімін әтамын әглет, амына бәжі, Малика ханым, сонымен сіз жүрген Фөнер Академиясына қалай түсіміз. Бұл өте ұзақ әңгіме, достар. Мен өте қатты қалап, өте қатты армандадым. Мен үшін ол мүлдем ертегі жағдай. Бірақ мен өте, менің әңгімем негізі ұзақ айта берейін ба? Қысқартып бай? Қалай дайындалдыңыз? Қалай дұға оқыдыңыз, ентіні қалай тапсырдыңыз? Все прям. Достар, мен мүлдем ентіға дайындалған жоқпын. Мен тек қана дұға тіледім. Мүлдем ентіға дайындалған жоқпын. Содан кейін мен тұрдым да, мен оқу керектігін түсінбеген, мен тек қана тест жаттамаған, сонда мешітке барып дұға оқып жүре берген. Бірақ ол қателікті жасамаңдар. Дұға оқып жүріп әрекет ету керек екен, мен түсінбеген. Ентіден кейін барып тапсырған кезде мен 40-тан 27 алып өте қатты көңіл күйім түсті. Сосын мен Алматыға бірден шығып кеттім да, ата-анам ертесі күні шығарып. Біз студияға барып вокалдан, анау сабақтардан дайындалдым. Прозалар, поэзиялар, құрбыларымнан, өзім достарымнан сұрап. Ағам дайындады вокалдан әндерімді, дауысымды ашып, распевка жасап. Содан кейін Zoom-ға онлайн арқылы кіріп жүрдім консультацияға. Бірақ бір күн қалған кезде мен документімді оказывается дұрыс тапсырмаған. Вы представляете? Бір ғана документтің өтінішім дұрыс тапсырылмай, солай мені кіргізбей қойды. Мені мүлдем қабылдаған жоқ. Емтиханды Гүлханымдар тапсырған кезде мен тапсырған жоқпын. Мен ғана қалдым. Ал мен консультацияға негізі кіргем. Сол кезде ағайлар мені есіне түсіріп, іздеп, Zoom-да бүкіл министерствоның көзіне тоқтатып, мені шақыртып, мені экзаменге қабылдады. Және мен бүкіл емтиханнан 40-тан 40 алдым. Сонымен Малика ханым Тараздың қызы. Тараз қаласында қалай өз бетіңізбен дайындалдыңыз? Бір жыл дайындалдыңыз ба? Жарты жылда ма? Мен 2 жыл ма? Мен жарты жыл дайындалдым. Негізі оған дейін өзім қатты армандап жүргенмін. Тек қана поэзиялардың списоктарын жазып, Дариға Бадықованың курсына қатыстым моментами. Сол кезде өзімді еркін қалай ұстау керек, анау ұялмау керек, қысылмау керек деген секілді ақпараттарды біліп жүрдім. Әзіл-сықақ негізі мені өте көп ашты деп айтуыма болады. Баснялар. Баснялар, әзіл-сықақтар, одан кейін тағы не бар? Әндер, прозалар, поэзия, гимнастикалық би, өзім модерн би жаттап алдым. Модерн жаттаңдар негізінен. Сол дұрысырақ деп ойлаймын. Чем қара жырға бірдеңе билеген. Модерн, контемпориялар алып келген. Солар жақсырақ. Тоқтай, саған басқаша подходпен келем. Күте тұршы. Сондай билер жаттадым. Өзім гимнастикамды аштым, занимация ете бастадым, шпагатқа отыра бастадым, өзімнің гибкі екенді біле бастадым. Осылайша мен армандап, қиялдап, өзімнің арманыма жеттім. Самым главным армандарыңызға жетіп, дұрыс әрекет ете біліңіз. Енді 4-ші курс бітірейін деп жатырсыз. Қандай не? Ой, мен уже қимаймын, если честно. Мен үшін өте аз болды. Себебі өздеріңіз білетіндей біз онлайн кезе түстік. 2 жыл үйде отырдық, почти что. Мен өзім группаластарымды енді ғана көріп, как будто 2 жыл. 3 жыл болды. 3 жыл болды ғой енді, бірақ әлі де маған жеткіліксіз аз деген. Да. Сол себептен де достар, 4 жыл тез өтіп кетті. Өте тез. Мен үшін аз. Өте. Даже аз. Болды, біз диплом алдық, все, актермыз. Біз, бірақ, в душе студенты болып жүргіміз келеді. Әлі де студент сияқты болып жүргіміз келеді. Мұнда да сол осылай жүреміз, еркелеп, күшті болып жүреміз. Сол театрда бәріміз 0,5 актриса, актермыз. Айтпақшы, оның мен естіп жатырмын, то, что ақшасына байланысты ойланатындар көп екен. Мен де өзім ақшасына байланысты ойланған. Типа, ақшасы аз болса, жұмыс істей аламын ба, істей алмаймын ба. Оказывается, егер сен соған қызықсаң, сен ешіне қызықтырмайды. Сен главный профессияңмен ауырсаң, сол профессияны армандасаң, не істесең, сен ақшасы қызықтырмайды. Егер сен мықты актриса болсаң, сен киноларға да түсесің, соған ақшаны таба аласың, по-любому. Ал секрет болмаса, біздің 0,5 ставкамыз қанша теңге? 65 мың.
Ал полный ставка енді 2-ке көбейте беріңіздер. 65-те 2-ке өйткенде ол полный зарплата шығады. И то ол стаж категория қосылмағандағы кес. Кинода енді ол киноның несіне байланысты ғой. Зато самый главный, өзің жақсы көретін мамандықта жүріп ақша аласың. Қанша болса да, вы представляете, чем өзің жақсы көрмей ұйқыңды қинап тұрғаннан гөрі, лучше жақсы көріп, активно жұмыс істеген жақсы. Әрине. Сол достар, өкінбейсіздер, мамандық таңдасаңыздар, главное надо болеть. Қиял болсаң, еркін болсаң, фантазияға ерік беретін болсаң, онда саған міндетті түрде актерскийға түсу керек. Бұл менің группаласым Лазиза ханым десең. Шымкент қаласынан. Қазір ол өзінің оқиғасын айтып береді, қалай Жүргенов академиясына оқуға түскендігі жайында. Қалай дайындалдыңыз? Жақындаңыз. Қалай дайындал? Мен бірінші бар ғой, білесің ба? Мен төкке барғам ғой. Мен оқуға түсем деп. Төк не деді? Сөсін деді. Иә, сөсін деді. Кімде айтты, түсуің мүмкін деген сияқты айтты. Сосын ОБТ-дан қанша жинаймын деп қоясың. Сосын Төкте сұрап жүр ғой. кейін соң бар, жинайсың нормально тапсырасың, бірақ андай көп жинамайсың деген сияқты айтты да. Бірақ грантта. Иә. Бірақ енді 13 гранттың 12-шісі болып түстім мен. Мен ОБТ-дан 30 жинадым, бірінші шығармашылықтан 30. Біздің кезде қазір өзгерген. Біздің кезде 40 балдан 30 жинаған. Дальше айта бер. Бірінші ОБТ-дан 30 жинадым, екінші шығармашылықтан 30, үшіншісінен 35 жинадым, и барлығынан 95 алдым. И содан Агуда оқимын. 12-ші грант болып түстім. Енді басында айтылды 10 грант болуы мүмкін деп. 10 грант болса мен вообще түспеймін. И зумда отырып әрқайсысын деп жазғам. Мынау платный сыз тастап, мынау грант, мынау 40 бірдеңе. Мынау дұрыс емес қой, мынау қалай мынау билегенде онша емес билет қалай 40 қояды деп же. Сөйткем сосын Мен мына моменттен қимаймын, учитывай. Деп сондай нәрселер болған. Сосын анда орындаш мен блогымдағы айтамын. Бұл қазір 4-ші курста оқып Енді жатырмын. қараңыз, сіз Шымкент қаласында қалай самостоятельно дайындалдыңыз? Поэзияны қайдан іздедіңіз? Проза, вот сол замандарда. Өзім и так Тишім. Өзім и так биге баратынмын. Сосын вокалға бардым, Қарақат мектеп студиясына. Сосын тағы да қасына инструмент керек деген соң домбыраға қатыстым. Бірақ оны сұраған жоқпын мен. Сұрақ қалуы мүмкін сендерден десең. Сосын басқа пәндерден ОБТ-ға барып жүрдім. Шығармашылық нелерге, тесттерге. Сосын солай дайындалдым да, и бір кезде Мақсат дейтін Қарақат мектеп студиясында актерскийдан беретін ағай болды. Соған бардым. Мақсат ағайға рахмет деп қойшы. Сосын ол ағай қазір Түркістанда сабақ береді. Актер ма? Иә. Шымкент қаласының актері. Сосын соған бардым, поэзияларын тексерттім, этюдымды. Этюдқа не салдыңыз? Масақ. Мен де мысық салғам. Бәрі мысық салады бар ғой, почему-то. Мен де мысық салам. Сен ютубтан қарап салдың. Мен де ютубтан қарап салғам. Сосын прозаларды не істедім. Тағы не болды? Би, ән. Сосын сықақ болды ғой. Я сықаққа не оқыдыңыз? Қайың мен емен. Қайың мен қамыс па? Сіз мысалы сықаққа не оқыдыңыз? Ұмытып қалған. Мысалы мен жатқа білем. Аха. Енді Марлен бізде бұрынғы квенчик. Оқыңдар сабақ. Бұрынғы квенчик. Қай жерімді ұстап тұрған? Не мынау? Өзі ғой сақал мен білмейді қарамақ. Біз бет тұрмын да, қай жерімді. Ұстап тұрған сияқты болып тұрмын. Бірақ білмейді. Қараңдаршы достар. Мына қараңдар. Қойш алып тастап. Енді келесі кезекте менің партнерім, менің группаласым Жан Машин, Шиелінің баласы Бақытжан ұлы Марлен. Енді қазір Марлен өзінің академияға қалай дайындалғаны жөнінде айтып беретін болады. Қалай дайындалдыңыз? Қуасың ба мен подписчиктеріме керек? Айтшы. Айт бол, давай. Айтшы. Айт. Дайындалдым да мен. Қалай? Поэзиян қалай дайындалдыңыз? Шиле бір Якова актерға дайындалып. Якова актерға дайындалып. Шиеледе, аха. Сол дайындадым мен. Платныйда оқисыз ба? Қанша төлейсіз, тоқташ? 620. 620 мың төлейді, платный. Аха, потом? Этюдқа мысық салдыңыз. Бақыттысыз ба бізден бірге оқып атқаныңызға? Ой, молодец баршы. Бұрынғы квен ойнаған бала мысалы. Жүрік.
аман есен осылай біз оқуымызды бітірсек болды деп. Менің мынау сәл пәл антракт десең. Анар апай! Біз үшінші рет ойнайын деп жатырмыз. Мен вообще көл өзің ғана түсіріп жатсаңыз. Рахмет апай, үлкен күшті болып жатыр. 4-ші курс дипломдық жұмысқа бізде 18 күн қалып 3 спектакль тапсырамыз. Бірі Бай Барбасы боз, Буратино, Моцарт. Бәрінде де қобалжу бар. Себебі как-никак бұл дипломный спектакль. Ал іште мен өзімді дайынмын деп сезін тұрған жоқпын, кішкене неуверенно тұрмын. Неге? Себебі сол. Олай қорыққанда дұрыс шығар, чем гордостьпен, тәкаппарлықпенен сахна ашып айырам деп шыққаннан гөрі. Не айтайын? Астана қаласында біз жастар театрында практикадамыз. Практикамыз сәтті өтіп жатыр. 4 жыл тез өте шықты. 1-ші курс, 2-ші курс, 3-ші курс, міне 4-ші курс. Көзі дегенше тез өтіп кетті. Сол әрбір оқу жылындағы Гүлханым да өсті, өзгерді. Білім де өсті, өзгерді. Жалпы студенттік шақ осымен тәмам болға да аз қалды. Мен өте қатты қуаныштымын. Именно Жүргенов академиясына түскеніме, именно осы шеберханаға, осындай группаластардың қасынан табылғаныма өте қатты қуаныштымын. Айтатыным, сіздерде абитуриент болып, бұйыртса 4-ші курс бітірейін деп жатқан кезде, бұйыртса 1-ші курсқа түсесіздер, оқыған кезде арттарыңызға бір қарасаңыздар, бір үлкен бір іс бітіріп, үлкен бір тау асқандай күй кешетін боласыз. Себебі өнер жолы ауыр жол. Мен тек студенттік кездегі ауырлықтарды айтып тұрмын. Ал театрға жұмыс іздеу, театрға кіргеннен кейін, театрдан рөл алғанда одан да қиын болады деп ойлаймын. Және де сіздерге айтатыным, ешқандай атақ абыройға қызықпай, сүйікті іспен айналысуға ғана келіңіздер. Себебі өнер және сахна эгоист адамдарды, тәкаппар адамдарды ысырып тастайды. Әпкелік айтар ақылдарым көп, олар таусылмайды. Так, сонымен сіздерге менің влогым ұнап жатыр деп ойлаймын. Егер де ұнап жатса, комментарий жазып, лайк басып, пальчикті жоғары басып кетіңіздер. Мне будет очень приятно. Сіздер Буратиноны көрдіңіздер, кейбір группаластарымнан қалай оқуға түскендігі жайында сіздерге түсінікті болсын деп сұрадым. Солай да солай. Негізі әр болашақ студенттің өтетін жолы, Жүргеновке түсер жолы әртүрлі. Мысалы, видите, мен ұзақ дайындалам. Біреулер бір ай қалғанда дайындалып түсіп кетеді. Біреуі тіпті 3-ші класстан бастап дайындалу мүмкін да, даже ондайлар да бар шығар.
кішкентай кезінен киноға түсіп жүрген балалар да келіп түсуі мүмкін. Вот сондай жағдайлар. Мына жаққа қарай ысырып аламын. Ендігі айтатыным сол, сіздерге ұнады деп ойлаймын. Осымен тәмамдаған дұрыс деп ойлаймын. Және де тағы да негізі влогтарым толып тұр, оны салу керек та. Өзім ерінетін, соны монтировать етуге. Білесіздер ме, бір влогты монтировать ету үшін маған целый бір күн кетеді. Реально. Иногда болады, монтировать етем де, тастап кетем, и когда шабытым ұстайды, либо қолым бос кезде, кәдімгідей бастаған ісімді аяғына дейін апарып тастауға да тырысамын. Бұл менің гримеркам. Мои цветы, цветошки, ана жерде кітаптар, пьесалар. Осылай 4-ші курсымда тәмам болуға жақындады.